Исен, мы с эфирда Йоанлықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина олғатаба қой бір темалар турында. Хазір юларыны тұртуарларыны ғана түгіл, ер түбелерін подъездларыны да қордан шистарталар. Мұның үшін альпинистлар нәрсе қолана. Татарстанда ең зур мәшет түзіліші дәуам ете. Нинди ішлер башқарылғаны хан объектіні қойшын топшырға планаштыралар. Қор еу нәтижелеріне қоршы күреш дәуам ете. Әмінда бүтін шоралар да яқшы. Хазір юларыны тұртуарларыны ғана түгіл, ер түбелерін подъездларыны да қордан шистарталар. Мұның үшін альпинистлар нәрсе қолана. Бұл хоқта біздің сюжетті. Тротуарларда болта білен бұз отушы коммуналь хызметкерлер бір кімні дәға жәпләндірмей. Шоллы альпинистлары қорияуы нәтижелеріне қоршы күрешнің ғадәті болмаған ұсулын қолланалар. Білгішлер перфоратордан файдалана. Әлігі үш құрал ердемінде ескі шәғір үлішінде юртларының түбелеріндегі бұздан құтылалар. Не все кровли у нас мягкие, есть железные кровли. К железу, естественно, снег и наледь пристает больше, поэтому в некоторых случаях вынуждены изыскивать средства, спецсредства для того, чтобы от кровли очистить наледь и снежную массу. Коммунальщилер түбеді тишеклер болмайашақ деп ұшандыра. Ишіне профессионал альпинистлар башқара. Температурының өзгәру арқасында қор тез бұзға әйләне. Шуңа көрі күреклер хам қырғышлар білән іш ету хәр уақытта да мүмкін түгіл. Ләкін шулай да аларда қолланыла. С помощью обуха берем лопатой. Яуым түшімдер ішік оларын жиыштырушыларға да іш істеді. Оларға ел күннәрсіз ішлерге тұры келе. Күн сайын шистарту ішлеріне 342 дворник, хәм күн сайын 40-тан артық спецтехника жәліп етілді. Күрәклеріне ташлап Сибіркеге тұтынырға ирте әлі дейлер коммунальшілер. Хауа тұрышы сюрпризлар кетіруден тұқтамый. Қор яуы нәтижелеріне қоршы юлшылар да, идарәші компания хызметкерлері де іш алып бара. Необходимо за сегодняшний день отработать все козырьки, все скатные кровли, абсолютно, потому что погодные условия такие, что похолодает и возможен сход с крыш, с козырьков, снега и льда. С учетом температур положительных, просьба с управляющими компаниями еще раз отработать. Случаи в городе были, в истории нашего города, когда и люди страдали, и личные автомобили страдали. Шәһәр башлығы белгіләп үткәнчә, календар буенча қыш тамамлана, әммә синоптиклар фаразлары буенча әле қар яуашақ. Шуңа күрә подъездлар өстендә йорт түбәләрендә қарны күзәтеп торырга кирәк. Айзилә Шәймөхәмәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Қорқыныш баш үстінде ғана түгел, аяқ астында да. Ашығыш медицина ярдәме хастаханасы травмпунктында бүгін зур ширатлар күзәтілді. Барысының да ғайыбы бұзлауық. Түрлі дәрежедегі жарақатлар білән шалалар табипларға ешірақ мұрежағат ете. Темыны хабаршыбыз дәуам ете. Соңғы екі күнде Ашығыш медицина ярдәме хастаханасы травматологиясына 350 пациент мұрежағат еткен. Шағыштыру үшін ғадәти күндерде олардың саны күніне 130 кішіден артмай. Восстанавливается долго переломы бедер, голени, потому что кости трубчатые, кости большие. Реабилитация идет до 8 месяцев. Кому-то приходится даже дольше лечиться. У всех тоже есть случаи, а случаи у каждой ситуации индивидуально. Татарстан Республикасы гидрометеорология үзәге білгішлері фаразлағанша 28 февраль түнінде минималь хауа температурасы 4 градустан алып 9 градусқа қадар түбені ешек. 1 марта. Также прогнозируется облачная погода с небольшим снегом, ночью местами с метелью. Ветер юго-западный, западный умеренный, ночью местами порывистый, сильный, 15-18 метров в секунду. Минимальная температура воздуха ночью составит минус 6, минус 11 градусов мороза, максимальная днем минус 3, минус 8. Синоптиклар белгіләп үткәнчә, юлларда бұзлауық соқлана, мошна йөртүчеләр һәм җәяүлеләр ихтибарлы булырға сұрыйлар. Лилия Гатина, Айзилә Шәймөхәмәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда иң зур мәшет түзеліші дәуам ете. Шолда жәмиқ мәшетін түзі үшлері медицинатлар оқшасына олып барла. Нинди үшлері башқарылған, нинди хәм объектіні қойшын топшырға планаштыралар. Бұл хақта алдағы минутларда сөйлер біз.
Мәшет бинасының ішкі диварларын түзі түгәлленді, бетон хәм жилытқы жейілді, кирпиш солындам шулайық 5 күн бәзің дүртісі әзір. 2023 елда 2 кіші монараны түзі үшләрі дәуам етешек. Қазір мұна монараларыны түзі біз, олар қазір 33 метрді ғана әлі, оларыны 50 метрға жеткіра керек, центральный күн бәзіні қойыра керек, аны мұны қоя башладық, тоғызы бік қотлаулы үшін бара. Түп гүмбезнің конструкцияларын Волгодонскийдан олып қойттылар, шулай оқтышқы тұшылау мәселесі де қоралы. Витражлар қойырға деп өлеміз бұйыл. Енді тұшқы облицовқы насырға қақ мұрамыр білен деп сонды үшені біз ясадық енді. Шулай тұрып, шылап барамыз мұны. Есігізге түшіребіз, жәмейк мәштін түзу иғанашылар ердәмі білі мүмкін болды. Объекта үшілер 2025 елға тәмамланыр деп күтілі. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Йоналықлар. КамАЗ Мастердан бірінші топқыр бұзда ұзышылар. Йор Шолыда спорт ек машиналарында йорышылар ұздан мүшораны. Шолыдағына түгіл бүтін дүниада тонылған КамАЗ Мастер командасының 35 еліғына бағышладылар. Йорышта Россия, Хамшитель, автоспорт елдізлары қотнашты. Пилотларының қойсысы инжетізі болды. Айзеле Шаймұхаметова сюжетінде. Узышлар 5 километрлы шулман бұз трассысында узды. Йорыш шартлары бойынша, хәр қотнашушы сәғәт тілі бойынша 3 тапқыр, хәм 3 спорт ек машинасында сәғәт тіліне қаршы 2 тапқыр түгәрәкләріні узарға тиешиді. Трасса очень интересная, даже намного длиннее, чем я ожидал. Вот, ощущения тоже хорошие, но нужно время прикатиться, потому что техника для меня еще не знакомая. И вот нужно привыкать. Надо учитывать инерцию машины, которая все равно, если ты в поворот вовремя ее не заправил, ее очень сильно выносит. Но мощность машины управления вот, слушается все то же самое, как на раллийных машинах. КамАЗ Мастер командасы жетекшісі белгіләп өткенше, біздің пилотлар үшін шүрлер, таулар, тошлар, башқа трассылар яқын, әмі біз түгіл. Мұнды ярышларына олар бірінші тапқыр ұйыштыралар. Это новое что-то, но оно тоже полезно для тренировок наших пилотов. Ну и, конечно же, для того, чтобы и познакомить зарубежных пилотов с гоночным автомобилем КамАЗ. Это предмет нашей гордости. Мы тоже рады им эту возможность предоставить. Ярыш нәтижелері бойынша Дакар ралли марафонының 2 тапқыр чемпионы КамАЗ Мастер командасы уәкілі Дмитрий Сотников жеңуші болды. Айзеле Шаймұхаметова, Кирилл Хабзей, Яңалықлар. Бұл сізге жеткіресі сұңғы мәхліметі бізді. Мен Лилия Гатин сізің білен сау бұл ашам. Мұйықтебарығыз үшін зор рахмет. Поликлиника современных технологий Medical Forte быстро, качественно доступна. Собственная клиника, диагностическая лаборатория, полное рентгенодиагностическое отделение, современный лор-центр с возможностью проведения уникальных операций, центр пластической хирургии, профильные специалисты. Нам доверяют более 8 лет. Телефон в Набережных Челнах 20 27 14. Компания «Ремтехком» производит ТО «Текущий и капитальный ремонт погрузчиков любых моделей». Телефон 8 937 570 62 22.